Еліміздегі ұлттар достығын ұлықтау мерекесі Мақтаарал ауданында да болып өтті. Аудандық мәдениет үйіндегі салтанатты шарада ауданда мекен еткен ұлттар мен ұлыстардың қолөнер бұйымдарының көрмесі ұйымдастырылды. Әр ұлттың салт-дәстүрі дәріптеліп, соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Бүгінгі таңда Мақтаарал ауданында 5 мәдени орталық жұмыс істейді. Онда әрбір ұлт өкілдері өздерінің тарихы мен мәдениетін, ана тілі мен салт-дәстүрін дамыту үшін барлық жағдай жасалған. Бүгінгі шараға бастамашы болған да сол орталық мүшелері. Барлық ұлыс бүгін осы ауданда үлкен іс-шараға қатысып тойлап жатыр. Одан біз өте қуаныштымыз. Бұның бәріне бас қосқан біздің аудан басшылары. Ең алдымен елбасымыз Назарбаевтың еңбегі деп ойлаймыз. Әрқашанда Қазақстанымыз мәңгілік ел болып, барша ұлт-ұлыстар ынтымағы ешқашан бітпесін деп қаламын. Бұл шараға аудандағы өзге ұлт өкілдерінен бөлек жергілікті басшылар мен зиялы қауым өкілдері және жастар қатысты. Татулықты ту етіп, ел бірлігін бекемдеу үшін ұйымдастырылған жиында түрлі ұлт өкілдерінің өнерлері де паш етілді. Қазақстан бұл біртұтас ел, біртұтас халық, ортақ болашақ. Сондықтан Ассамблея жылының бас идеясы менің елім мәңгілік ел. Мен барлық қазақстандықтарды Ассамблея жылының басталуымен құттықтаймын. Егемендік, бірлік және келісім рухы болашаққа деген сенімімізді арттырып, күш қуатымызды еселесін. 130-дан астам ұлт пен ұлыс мекен еткен еліміздегі мұндай шаралар бір күнмен шектелмесі анық. Аудан орталығында ұйымдастырылған іс өзге аймақтарда да өз жалғасын таппақ. Мақтаарал ауданынан Мақсұт Айтжан, Гүлмира Оңласбек, Бауыржан Найманов, Нұржан Сейдазиев, Нұржан Ақжол, оңтүстік ақпарат.